Президент халықты вакцинациялаудың баяу әрі сылбыр жүріп жатқан сынға алып, денсаулық сақтау министрінің шаңын қағып алды. Әкімдер мен үкімет мүшелерін жинаған Қасым Жомарт Тоқаев, иммундау қарқыны бойынша Қазақстанның өзге көшбасшы мемлекеттерден едәуір артта қалып келе жатқанын айтты. Айтып қана қоймай, жағдайды түзетуге Алексей Цойға бір ай уақыт берді. Алексей Владимирович, ранее я вам говорил, что на данный период... Қазіргі таңда денсаулық сақтау министрі үкіметте шешуші рөл атқарады деп, Алексей Владимирович, мен сізге бұған дейін айтқанмын. Сіздің өкілетіңіз ерекше. Алғашында жұмысты жақсы атқарып, кейіннен қарқыныңызды бәсеңдетіп алдыңыз. Сәуір айында жағдайды өзгертуге тиіссіз. Әйтпесе, көңіліңізді қалдыратын кадрлық шешім қабылданады. Бұл барлық үкімет мүшелеріне қатысты, деді Тоқаев. Яғни бір айда ахуал оңалмаса, жайлы креслосын Цойған емес, бір қатар басқа министр де босатуы мүмкін. Сонда вакцинация бойынша жағдайдың соншалықты мүшкіл болғаны ма? Студиямен тікелей байланысқа шығып тұрған Саят Ермектен сұрайық. Саят, қайырлы кеш. Байқасам, президенттің үкіметтен көңілі қалған сияқты. Шыны керек, Айжана, мемлекет басшысының бұлай деуіне негіз бар, өйткені бастапқыда министр Цой бәрін қатырамыз, Спутник V және отандық вакцина елді екпемен тұтас қамтамасыз етет деген болатын. Қасым Жомарт Тоқаев бұған сеніп, бірінші ақпанда жаппай вакцинацияның басталатынын хабарлады. Дей тұрғанмен, иммундау қарқыны бойынша Қазақстан көшбасшы мемлекеттерден едәуір артта келеді. Қазір дәл қазір сандарды сөйлетер болсақ, екі ай ішінде 19 миллион отандасымыздың небәрі 47 мыңы екпенің екі дозасын алған. Ал бұл титтей ғана 0,2%. Бір пайызға да жетпейді. Президенттің пікірінше, бұл вакцина тапшылығының салдары. Ал үкіметтен қайыр болмағасын, іске Тоқаевтың өзі араласқан. Мне приходится договариваться с главами других государств. Енді маған өзге мемлекет басшыларымен қосымша вакцина сатып алу туралы келісуіме тура келуде. Біз екпелерді тез арада жеткізу үшін қаржылық тұрғыда қолайсыз, коммерциялық тұрғыда тиімсіз шарттарға келісуге мәжбүрміз. Ал осыдан бір күн бұрын вакцинацияның баяу қарқынын нұротандық депутаттардың сынап тастағанын білеміз. Ирина Унжакова, өңірлердегі емханаларда вакцина жоқ, жұмыс дұрыс ұйымдастырылмаған деп шүйлікті Цойға. Бірақ денсаулық сақтау министрі өз позициясынан тайынар емес, 300 мың адамға жететін қор бар. Сәуірде екпенің тағы 2,5 миллион дозасы келеді. Шілдеге дейін 6 миллион адамды вакциналаймыз деп жауап қатты. Бірақ жоғардағы темпке қарасақ, Алексей Цойдың бұл сөздеріне сену әрине қиындау. Депутат Унжакова да осы орайда Цой айтқанын іспен дәлелдемейінше отыр. Менің пікірім өзгерген жоқ, сынға жауап бергенмен айтылғандарын алдымен орындаулары керек. Ал біз олар мұның барлығын іс жүзінде істейді ма, жоқ па, соны бақылайтын боламыз. Өздері уәде еткен уақыт жеткенде біз фракцияның позициясын айтамыз. Сонда уәделерінде тұрған тұрмағандары белгілі болады. Жалпы вакцина айналасындағы жағдай қазір түсініксіз. Спутник V-дің 2,5 миллион дозасын күтіп отырмыз, бірақ Алексей Цойдың өзі әлем үшін талас тартыстың жүріп жатқанын айтып отыр. Отандық Каскавидин сәуірдің соңында қолданысқа енеттеп күтілуде, алайда клиникалық сынақтардың үшінші сатысы шілдеде бірақ аяқталады. Қытайдың Қазақстандағы елшісі Синовак вакцинасының 3 миллион дозасы елге жеткізілді деген болатын, бірақ кеше Цой мұны жоққа шығарып, Қытаймен әлі келіссөздердің жүріп жатқанын айтты. Файзердің тағдыры да әзірге белгісіз болып отыр. Осының бәрін 30 күн ішінде реттеп жөнге келтірмесе, Алексей Цой лауазымымен қош айтысуы бек мүмкін. Ең қызығы, Айжан, осы жерде айта кету керек. Экс-министр Біртановтың тергеуі аяқталмай жатып, тағы бір денсаулық сақтау министрі алынса, бұл креслаға отырғысы келетін шенеунік табылар мекен, кім білсін. Айжан, сөз өзіңде.
Я қайнар енді оны уақыт көрсеттер, бұл жиында мемлекет башысы тяқына вакцинан емес, сондаяқ бизнестің салығы мен несиесін кейінге шегеруді де қадап айтты. Нақты қазір айтатын болсақ, ұлттық банк пен қаржы нарығын реттеу агенттігі несие демалысының механизмін жасауы тиіс. Бұл ретте сарапшылары былтырғы практиканы ескеріп, биыл бизнеске тиімді болуын ойластыру керек дейді. Тақырыпты әріптесім және Әбдібек Тарқататұлы студиямен байланыста. Және қайырлы кеш. Назарымыз өзіңде. Кеш жарық, Айжан. Біз бұған дейін түскі формат бағдарламасында бизнестің қазіргі қиын жағдайын бірнеше рет көтердік. Өздеріңіз білетіндей, қазіргі локдаунда кәсіпкерлікке кез келген көмек ауадай қажет. Әрине, несиені шегеруде жақсы идея. Бірақ сарапшылардың айтуынша, біз былтырғы несие демалысынан сабақ алуымыз керек. Өйткені былтырғы шараның тиімділігі төмен болды. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің қаулысында несие төленбеген күндер үшін сыйақы есептелмесін деп жазылмаған. Бұны оңтайлы пайдаланған кейбір банктер кейінге шегерілген күндер үшін сыяқы есептеп отырған. Ал демалыс біткен соң борышкерлер қарызын еселеп қайтарды. Биыл жауапты ведомство мұндай жағдайдың қайталануына жол бермеуі керек дейді сарапшы. Былтыр банктер несиені кейінге шегеріп қана қоймай, пайыз қосып отырды. Кейіннен олар біздің операциялық қызметіміз тоқтаған жоқ деп ақталды. Ал қаржы нарығын реттеу агенттігі бізге қаулы жылдам қабылданған соң солай болды деп түсіндірді. Сондықтан халық несие шегерудің еш жақсылығын көрмеді. Ал биыл қаржы нарығын реттеу агенттігі бәрін нақтылап жазып, сыйақының есептелмеуін қарастыру керек. Былтырғы жағдайдан қатты қорқып қалған кәсіпкерлер биыл несие демалысы десе үрейлене қарайды. Олардың айтуынша, несие демалысын бизнес жұмыс істеп тұрғанда алуға болар еді. Алайда қазір кәсіпкерлік табысты былай қойғанда тек қарыз жинап жатыр. Салықты тоқтату туралы шешімді бизнес қуана қабылдады. Салықты шегергені жақсы болды. Локдаун кезіндегі салық тұрмақ күнделікті шығындарымызды төлей алмаймыз. Бізге бизнесті қайта іске қосу үшін 1-2 миллион теңге керек. Оған қоса жалақы төлеу, коммуналдық шығындар, азық төлігіміз бар. Сондықтан бізге ашылуға рұқсат берсе, ашық платформасын іске қосу өте маңызды. Содан кейін әрине вакцинацияны тездету керек. Бизнестің жағдайын жеңілдету үшін президент мамырдан бастап кейбір шектеулерді алып тастауды тапсырды. Әсіресе қызмет көрсету саласындағы шектеулер шегерілді. Сондай-ақ ашық жобасының ауқымын кеңейтуді тапсырды. Бұл бизнеске мамырдан бастап жұмыс істеуге мүмкіндік туа ма деген үміт ұялатады. Ал оған дейін кәсіпкерлік қалайда амалдап күн көруі керек. Ақпарат үшін айта кетейін, былтыр 75 мың шағын және орта бизнес субъектісі 23,5 миллиард теңгеге салық жеңілдіктерін пайдаланды. Сондай-ақ 3 мыңға жуық бизнестің 72 миллиард теңге несиесі кейінге шегерілді. Айжан, мендегі ақпарат әзірге осы. Сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Жәния.